Армысыздар, ТДК қыркүйек арнасында қорытынды жаңалықтар, студияда Айдос Мәлікұлы. Алдымен аңдатпа. Елімізде туризмнің дамуы өзімізден. Қазақстан әлемдік туризм рейтингісінде төменгі орындардан көтеріле алмай отыр. Не себеп? Облыс саясатындағы ауыс түйіс. Бүгін Орал шаһарының әкімі болып Шыныбеков Абат Абайұлы тағайындалды. Сырым Кеденбекұлының жыры бітетін емес. Кедендегі кептеліс салдарынан жүздеген жолаушы жолдарынан қалуда. Құзырлы орындар неге шара қабылдамайды? Туризмнің жаһандық рейтингісінде Қазақстан 81-ші орында тұр. Қазақстан туризмінің дамуына ең алдымен инфрақұрылым, туризмді дәріптеу мәселелері кедергі болып отыр. Елде тарихқа тұнған ғажайып жерлер, әлем туристерінің назарын бұратын көрікті аймақтар жетерлік. Бірақ ол жайында бірі білсе, бірі білмейді. Мысалы, еуропалықтар үшін Қазақстанның туризмі жайында мәлімет өте аз. Еуропалық дейміз, сол барын бағалап көруге қазақстандықтардың өзі жете алмай отыр. Қазақстандағы туризмнің даму мәселесін шетелдіктер талқылаған жиында естіп көргеніміз, біздің елде туризм тұралап тұр. Елдің мақтан ететін көрсете алатын сұлу табиғаты, таулары мен өзен көлдері, ыстық минералды су шығатын жерлері, археологиялық қазбалары баршылық. Қазақ жерін зерделеп, зерттеп тамашалағысы келетіндерге бұл елде бәрі бар, бірақ бір ат деген айы жол жоқ. Туристердің жүріп тұруына инфрақұрылым ыңғайы жасалмаған. Өте үлкен әсер алдым. Ғажайып жерлер көп екен. Алтын емел қорығына сапарымыз керемет болды. Біз ақтауларға шықтық. Мені таңғалдырғаны сақ қорғандары болды. Қазақ орыс тілдерінде мәлімет көп. Ағылшын тілінде ақпарат болса деген өтінішіміз бар. Басты проблема жолдарыңызда шар. Біз келесі жол келгенде жол мәселесі шешілер деген үміттеміз. Қазақстан ел туризмін дамытуға қыруар ақша бөлгенімен оның нақты нәтижесін көру қиын. Туризм саласының дамуына инфрақұрылымның жоқтығы кедергі, ал ел ішіндегі туристер үшін қызмет көрсету сапасы сын көтермейді. Шетелдік туристердің қиналатын тұсы ағылшын тілін білетіндер аз. Мейрамханалар мен қонақ үйлерде көрсетілетін қызмет түрлері әлі де болса ақсап тұр. Еуропалықтар үшін Қазақстан жайында мәлімет мүлдем аз. Сіздің ел Еуропа үшін қолжетімді болмай отыр. Қазақстанды әлемдік туризмде көре алмайсың. Ел байлығын көрсету үшін туризмді дамыту керек. Қазақстан жаһандық туризмде 81-ші орында тұр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, елордадан. Абат Шыныбеков шаһар әкімі. Бүгін шұғыл түрде Орал қалалық мәслихатының кезектен тыс 34-ші сессиясы өткізіліп, күн тәртібінде бір ғана мәселе қала әкіміне үміткер тұлғаның кандидатурасын қарау ұсынылды. Облыс әкімі Ғали Есқалиевтің өзі жүргізген мәслихат отырысында депутаттар бір ауыздан ұсынысты қолдап, Абат Шыныбековты шаһар басшысы етіп бекітті. Абат Абайұлы Шыныбеков 1973 жылы дүниеге келген. 1996 жылдан бері мемлекеттік қызметтің әр саласында жұмыс жасаған. 2003-2006 жылдар аралығында Қазталов ауданы әкімінің орынбасары болып, артынша қызметін Орал қаласы әкімінің кеңесшісі, қалалық мәслихаттың хатшысы болып жалғастырған. Соңғы жылдары Сырым және Қазталов ауданын басқарып, қызметте қарқынды өсіп отырған. Абат Абайұлы енді міне Орал қаласының әкімі болып тағайындалды. Орал қаласының әкімі лауазымына сенім білдіріп тағайындалуыңызға үлкен алғысымды білдіргім келеді. Мемлекеттік қызметші ретінде және осы елдің туған топырағының төл перзенті ретінде еліміздің көркендеуіне, облыс орталығы Орал қаласының әр қалай әлеуметтік дамуына осыған дейін жинақтаған тәжірибемді, алған білімімді, барлық күш-жігерімді аянбай бірге жұмсаймын деген ойдамын. Бүгін облыс әкімдігінде еліміздің барлық даму институттарын біріктіретін Бәйтерек холдингі және оның еншілес компанияларының өкілдері өңір кәсіпкерлерімен кездесу өткізді. Басқосу барысында Қазақстан 2050 стратегиясында қойылған мақсаттарға жету және мемлекеттік саясатты жүзеге асыру, сол арқылы ел экономикасының тұрақты дамуына жәрдемдесу жолдары талқыланды. Аталған жиынға өңір басшысы Ғали Есқалиев, бірқатар басқарма басшылары, мемлекеттік бағдарламалардың қаржы операторлары, екінші деңгейдегі банктердің басшылары және облыс кәсіпкерлері қатысты.
Облыс әкімі Ғали Есқалиевтің баяндамасында айтылғандай, Қазақстан Даму банкі арқылы облысымызда 59 миллиард теңгеге жеңілдік несиелер берілген. Евро 5 бензинінің шығаруына бағытталған конденсат компаниясы мұнай өнімдерін өңдеу қуаттылығын жаңарту жобасын іске асыруда. Орал трансформатор зауыты еліміз бойынша панельдік трансформаторларды шығаруды қолға алып, бүгінде екінші зауыт ғимаратын салуды жоспарлап отыр. Айта кету керек, бұл трансформатор зауытының 95% өнімі экспортталады. Сонымен қатар мемлекеттік қолдау арқылы жиһаз шығаратын Квант компаниясы да өз үлесін кеңейтіп, екінші фабриканы іске қосуға ниеттенуде. Соңғы 3 жылда облысымыздағы Орал трансформаторлық зауыты, Каз Армпром жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Орал құс фабрикасы, Рахат Орал жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Орал сауда өнеркәсіптік компаниясы секілді ірі кәсіпорындарға Қазақ экспорт экспорттық сақтандыру компаниясы арқылы 12,12 миллиард теңге қолдау көрсетілді. Стеклосервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Орал полиэтилен құбырлы зауыты жауапкершілігі шектеулі серіктестігі және Орал трансформатор зауыты жауапкершілігі шектеулі серіктестігі компаниясы жұмыс істеп тұрған өндірісті технологиялық дамытуға жалпы сомасы 886,5 миллион теңгеге инвестициялық гранттар тартылған. Сол қолдаулардың көмегімен аталған кәсіпорындарда өндіріс аумағы жаңғыртылып, технологиялық процесс жақсарды. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында облыс әкімдігі даму қорымен бірлесіп, шағын және орта бизнесті қолдау бойынша жұмыстар белсенді жүргізілуде. 3 жыл ішінде пайыздық мөлшерлемемен субсидиялар бойынша 298 жоба қолдау тапты. 2,1 миллиард теңге кепілдік беру сомасы 176 жобаға қол қойылды. 112 миллион теңгеге 64 мемлекеттік грант берілді. Басқосуда сөз алған Байтерек акционерлік қоғамының басқарма төрағасының орынбасары Рустам Қарағойшин аталған холдингтің жұмысымен таныстырып, алдағы жоспарларымен бөлісті. Бүгінде холдинг өз аясында 11 еншілес ұйымды біріктірген. Холдинг өз қызметін бастаған уақыттан бері 336 мың жұмыс орны ашылған. Сонымен қатар 1,3 триллион теңгенің өнімі шет мемлекеттерге шығарылған болса, салықтық түсім 4,4 триллион теңгені құраған. Кәсіпкерліктің даму белсенділігі жағынан қарайтын болсақ, Батыс Қазақстан облысы еліміздің өңірлері бойынша алдыңғы үштікке кіреді. Бір қуантарлығы, бұл өңірдің кәсіпкерлері заң шеңберінен шықпай, белгіленген салықтарды уақытылы төлеп отыруды дағды еткен. Яғни, кәсіпкерліктің мәдениеті өте жақсы жолға қойылған. Сонымен қатар, бұл өңірде өнім өңдеу, машина жасау мен металлургия, ауыл шаруашылығы саласын дамытуға әлеуеті зор. Әсіресе құс етін өндіру қарқын алып келеді. Осы бағыттағы жұмыстардың алға өрлеуі үшін болашақта да бірлесіп жұмыс жасайтын боламыз. Жиында сөз алған Қазақстан Даму банкі акционерлік қоғамы басқарма төрағасы Абай Сарқұлов, банктердің несие беру жүйесі, Қазақстан Тұрғын үй құрылыс банкі акционерлік қоғамы басқарма төрағасының орынбасары Нұрлан Ақшанов, елдегі тұрғын үй бағдарламалары туралы Даму акционерлік қоғамының басқармасының төрағасы Гаухар Бөрібаева, шағын және орта бизнесті қолдау, Қазақстан Project Preparation Fund жауапкершілігі шектеулі серіктестігі басқарма төрағасы Әділ Өтембаев жобаларды қолдау мен қаржыландыру туралы кеңестер беріп, кәсіпкерлерден туындаған сауалдарға жан-жақты түсіндіріп берді. Мы можем поддержать достаточно крупный. Біз әр кәсіпкерлікті қолдауға дайынбыз. Қазір Батыс Қазақстан облысында ауыл шаруашылығы жағынан жақсы дамыған. Сол себепті етке сұраныс жоғары. Оның ішінде балғын етке қытайлық тарап өте қызығушылық білдіруде. Тіпті бірнеше компания қаржы құюға дайын. Түстен кейін өңір кәсіпкерлері дамыту институттарының басшылары мен өндіріс орындарында жеке кездесіп, толғандырған сауалдары бойынша кеңес алды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Манарбек Кушалиев, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Өңіріміз ана мен сәби өлімінің төмендігі жөнінен еліміз бойынша ең алдыңғы орыннан көрінді. Мұндай жағымды мәлімдеме денсаулық сақтау басқармасының басшысы Нұрданат Бертінғалиевтің биылғы жылдың жарты жылдығында атқарылған жұмыс есебінде белгілі болды. Басқосуға облыс әкімінің орынбасары Бибігүл Қонысбаева қатысып, өңір халқының саулығын сақтау саласындағы келелі мәселелерге тоқталды. Толығырақ Ақбота Болатқызы жалғастырсын. Аймақтағы ақалатты абзал жандардың қатысуымен ұйымдастырылған жиын баяғыша баяндамамен басталды. Десекте баяндамадан бірыңғай атқарылған шаралардан бөлек саланың ақсап тұрған тұстарына да мән берілді. Мәселен, медициналық мекемелердің базасы жыл санап жақсарып, заманауи құрылғылар сатылып алынса да мамандар тапшылығы әлі бар. Биылғы жылы өзге өңірден 200-ге жуық маман тарту көзделген. Дипломмен ауылға бағдарламасы аясында жастарды жұмысқа тартып, ауыл аймақтарды ақалаттылармен қамту күн тәртібінде тұр. Жас мамандарға қолдау көрсету үдерісі жыл санап жүргізіліп келеді. Дипломмен ауылға бағдарламасы арқылы ауыл аймақтарға хаттар жолданбақ. Жас мамандарды тұрғын үймен қамту мәселелері де басты назарда. Медицина саласына мардымды көңіл бөлудің нәтижесінде өңірде ана мен бала өлімі азайып, нәрестелердің шетінеу көрсеткіші төмендеген. Мақтанарлығы аймақтың бұл бағыттағы жұмысы еліміз бойынша ең үлкен көрсеткіш. Дегенмен ана мен бала саулығын сақтауға бөлінетін ақшаны мамандар тапшы дейді.
Барлық әйелдер қауымы 4 кезеңдік скринингтік тексерістен өтуі міндеттеледі. Десек те, бұл өте қымбат қаражат талап етеді. Қазіргі таңда 20 әйелді тексерістен өткізіп жатырмыз. Құрсақтағы баланың саулығы тікелей анаға байланысты. Сондықтан бұл бастама арқылы жүктіліктің 14 апталығында құрсақтағы ауытқулардың алдын алуға болады. 4 кезеңдегі скринингтік тексеріс заман талабы. Мұндай тәжірибе әлем медицинасында бар. Еліміздің Нұр-Сұлтан мен Алматы қалалары жүзеге асырып келеді. Бізде мамандар мен құрылғылар сақадай сай, тек қаражат тапшы. Есептік жиында медициналық мекемелердің қызмет көрсету сапасы да көтерілді. Көп сын естіген нөмірі 4-ші қалалық емхана тұрғындардан түскен шағымдардың 40%-ын қанағаттандырып, тұтынушылар талабын орындаған. Халықтың медицина саласына деген сенімін арттыру қашанда басты мәселе. Өңіріміздегі медицина саласында қандай мәселе бар? Көпке созбай шешімін табу керек. Өткен ұлт саулығы, қоғам саулығы. Жиында медицина мекемелердің басшыларына жекелей тапсырмалар беріліп, жаңа мақсат міндеттер жүктелді. Оңалту мен дәрі-дәрмек саласына қажетті қосымша 94 миллион теңге қаржы көзін қарастырып, оны тиімді жұмсау жұмыстарында облыс әкімдігімен бірге талқыласты. Ақбота Болатқызы, Мерболат Жағыпбаров, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Сырым кеден бекетінің жыры бітетін емес. Батыс өңірін көршілес Ресейдің Самар облысымен байланыстыратын кеден бекетінде бірнеше күннен бері ұзын сонар кезек тіркеліп отыр. Шақырымға созылған кептелістің кесірінен тасымалдағы тауарлары кешігіп, жүйкелері жұқарған жүргізушілер біздегі құзырлы органдардың сылбыр қызметіне наразы. Сырым бекетіндегі бұндай кептелістің тіркелуі бірінші рет емес. Осымен бірнеше рет қайталанып отыр. Жағдай қайта-қайта қайталанса да жолаушылар арнайы жауапты орындардың амалдарынан еш қайран жоқтығын айтады. Оқиға орнына тілшіміз Айнұр Төлеуғалиқызы тарқатады. Кептелістен көз ашпай тұрған кеден бекетінде бүгінде 200-ге тарта жүк көлігі күндеп кезегін күтіп тұр. Жолда қона жатқан көлік жүргізушісі Музафар Яндашевтың кезек күткені 2 тәуліктен асыпты. Алғанда әкеле жатқан тауарлары ауа райының құбылмалығына қарамаса да уақытын алып ал. Жоза барда түсінбей жатырмыз. Кедендегі кептелістің бір себебі бекет аумағының тым тарлығы. Құжаты жөнді болмай, жолға жіберілмеген көліктер кері айналып шыға алмайды. Сонымен қоса шекарадағы тексеріс шаралары күшейген. Өйткені тиісті құжатсыз шекара аспақшы болатын пысықайлар да аз емес. Бұған дейін кеден бекетінде пара алған 2 жауапты қызметкер ұсталыпты. Сондықтан тексеруші мен жүргізушілер тікелей қарым-қатынаста болмауы тиіс. Сыбайлас жемқорлық сонда ғана тыйылады, дейді мамандар. Жүкті тез арада шекарадан ешқандай мәселесіз өткізу үшін, мысал үшін, өздерінің құжаттарында кейбір кедергілер дұрыс емес мәліметтер болса, мәселе болмау үшін қызметтерге пара ұсынуы да мүмкін. Осындай деректер тіркелуде. Шекарашылар кезектің ұзаруын маусымдық тасымал жұмыстарымен байланыстырады. Өйткені жазда сауда күшейіп, көлік көбейеді. Бір жүк көлігін тексеріп өткізуге 20 минут уақыт керек. Дегенмен кептеліс себебін тексерген мониторинг топ мүшелері бекет басында ғаламтор жылдамдығының баяулығы мен құжаттардың дұрыс рәсімделмейтінін жеткізді. Ресейде салмағы 12 тонна асатын жүк көліктер арнайы ақы төлейді, ал Қазақстан аумағымен өтуі тегін. Сондықтан бәрі еліміздің батыс қақпасынан өтуге болады. Қазір шекара бекетіндегі тексеру аймағы кеңейтіліп, 8 жолақты жол салынып жатыр. Мамандар кептеліс содан соң бір жола жойылады деп жорейді. Бірақ жолдың салынып бітуіне әлі бірер ай бар. Айнұр Төлеуғалиқызы, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін екінші күн бойына барша мұсылман қауымы қасиетті Құрбан айт мейрамын тойлап жатыр. Биыл мерекенің алғашқы күні тамыз айының 11-де басталды. Қазақстандықтар да құрбандық шалып, ас беріп, мұқтаж жандарға қолдау көрсетіп, айтулы мерекені атап өтуде. Бұл күндері құрбандыққа шалынатын мал сатушылардың да саудасы қызды. Елордада құрбандыққа шалатын малдарды сатуға арналған арнайы орындар қарастырылған. Ол жерге мал сатып алуға келген адамдарға барлық жағдай жасалған. Құрбандық малын сойып, бөлік ішек қарнына дейін тазалап беру қызметі көрсетіліп жатыр. Ең бастысы құрбандық шалушы мырза болса болғаны, ақшаңызға бәрін дайындап береді. Ұлыстың ұлы күні құрбан айтта Аллаһтың ұлылығын көрсетіп, оған жақындай түсуге, оның ризашылығын алу үшін құрбан шалып, садақа таратуға ұмтылған мұсылман қауымның қарасы қалың. Құрбандыққа шалған малдың еті үшке бөлінеді. Үштен бірі өзіне және отбасы үшін қалдырылады, екіншісі мұқтаж туыстар мен көршілеріне беріледі, ал үшіншісі сұраған мұқтаж жандарға беріледі. Елордалықтар бұл күні құрбандық малын іздеп бас қатырмайды. Соңғы жылдары қаланың бірнеше жерінде құрбан шалуға арналған мал сату орындары, яғни шағын мал базары жұмыс істейді.
іздеп келеді. Мал іздеп келгендерге бірден қойын сойып, ішек қарын тазалап беру қызметі көрсетілуде. Әрине, бұл қызмет түрлері қой бағасынан жеке сомаға жасалады. Ал қойдың бағасы 25 мың теңгеден 80 мың теңгеге дейін жетіп жығылады. Саудасы қызған сатушылар Құрбан айт мерекесінде күніне 100 қойдан сатып жатыр. Жағдай жасалынған қораларымыз көріп тұрғансыз. Жақсы, әр жағдайымыз өте жақсы. Сойылатын жерлер тұр, бәрі таза. Сейілу баса кегеміз, қалған бір 20 бастай ғана қалды. Бұйыртса енді әлі алдымызда 2 күн, бүгін ертең өтер. Шығыстан әкеп атыр, Жаңарқадан әкеп атыр, Қарағанды, мұны арқалық жан жақтан әкеліп атыр. Әр түрлі бағада қойлар, тоқтылар, еркек қойлар, сондай әр түрлі бағада болады. 70-80-ге дейін барады үлкен Еділбай қазақи ірі қойлар. Ал енді кішкентай қойлар болғанда, тоқтылар болғанда сол 30 солай болады. Кешегі бастапқы күндері кішкене баға жақсы жоғарғы деңгейде болады. Ол енді діни басқармадағы біздің муфтиятымызда айтты ғой, бағаны қоспаңыздар деп. Ешкім бағаны қосып жатыр деп ойламаймыз, бірақ өзі бағаны тұрарлықтай бағада жақсы баға болып жатыр. Сатушы да разы, сатып алушы да разы. Қасиетті мереке күні құрбандық шалып жатқандар мал бағасының қымбаттығына қарап жатқан жоқ. Ең бастысы, шалған құрбанымыз қабыл болса дейді. Басқа жерге қарағанда бағалар өте жақсы. Не деп шет? Барлық нелер ұйымдастырып жасалынған. Жақсы бәрі. Құрбандыққа қой, ешкі, сиыр, түйе сояды. Ауру, көтере, немесе өте жас малды шалуға болмайды. Мал семіз болуы шарт. Бір жері кем, құйрығы кесілген, соқыр немесе жарты құлағы жоқ малдарды құрбандыққа шалмайды. Қазақстан аумағында Құрбан айт мерекесі 10-13 ғасырлар аралығынан бері тойланып келеді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, елордадан. Тақырыптан ауытқымаймыз. Құрбан айт мейрамы өңірде де кеңінен тойлануда. Мұқым мұсылман жұрты үшін қасиетті мереке биыл тамыздың айының 11 мен 13 күндері аралығында келіп отыр. Ұлық мерекеге дайындық аймақта жоғары деңгейде өткен. Жауапты өкілдің айтуынша, өңірдегі барлық мешіттерде де алдын ала тазалық дайындау жұмыстары жүргізілген. Орал қаласындағы барлық мешіттерде азан мен құрбан айт намазы оқылып, құрбан шалушылардың қатары да аз болған жоқ. Мұсылмандардың ұлық мерекелерінің бірі Құрбан айт мейрамы. Айт күні аймағымызда қайырымдылық шаралары кеңінен ұйымдастырылды. Айт намазына жиналған жамағатты имамдар мейрамдарымен құттықтап, уағыз айтып, ізгі тілектерін жеткізді. Құрбан айттың құрметіне қалада ұлттық спорттық ойындар оздырылып, жеңімпаздар мен жүлдегерлер бағалы сыйлықтармен, дипломдармен марапатталды. Мереке сипатын сездіру мақсатында асханаларда түскі ас беру рәсімі жасалды. Бүгінгі құрбан айт ол Аллах Тағаламыз, яғни қасиетті Құранда Кәусер сүресінде айтқандай, фасолли лироббика ванхар, яғни айт намазын оқыңдар және құрбан шалдар деген. Бүгінгі қасиетті құрбан айтта шалған құрбандарыңыз Аллах Тағала сауаптан жасын, үйлеріңізге береке орнасын. Бүкіл жер бетіндегі, бүкіл еліміздегі мұсылмандарды солық мерекемен құттықтаймыз. Елімізге тыныштық тілеп, ауыз бірлік тілейміз иншалла. Алла Тағалаға шынайы құл болуға Алла Тағала нәсіп етсін. Құрбан айт мерекесінің ауқымы жылдан жылға ұлғайып, дәстүрлі дін құндылықтарына халықтың сұранысы мен ықылас пейілі артып келеді. Айт мейрамдарының бүгінде халықтың сипат алғаны осыған дәлел. Айтулы күндері құрбандық малдарын шариғи шарттарды сақтай отырып, союға аса үлкен мән берілді. Осы күні қызмет ететін 30-дан астам қасапшыға шариғат талаптарына сәйкес мал союдың жөн-жүрісі түсіндіріліп, арнайы рұқсат қағазы берілген. Жағдай өте жақсы, қолайлы. Халықтан ғайлы деп есептеймін, соятыны бар бәрі. Бұлғы құрбан айт мейрамында шаһарымыз бойынша құрбан шалатын 3 орын белгіленген. Аталмыш орындар арнайы санитарлық тексеруден өткізіліп, айтулы мерекеге сақадай сай әзірленген. 3 күн бойы жиналған ет елірісі базарындағы тоңазытқыштарда сақталып, кейін тізім бойынша жоқ жітік жандарға, көп балалы отбасыларға, жетімдер мен мүгедектерге үлестірілетін болады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Манарбек Кушалиев, Александр Грабарев, ТДК Қыркүйек телеарнасы. Оралда тұңғыш рет триатлоннан республикалық біріншілікке іріктеу болып өтті. Аймағымызда бұрын соңды болмаған триатлон жарысына Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент қалаларынан және Түркістан, Қостанай, Жамбыл облыстарынан барлығы 22 кәсіби спортшы қатысты. Олар супер спринт және спринт қашықтықтары бойынша 20 км веложарыспен 5 км жүгіруден сынға түсті. Сайысты облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы мен Қазақстандық триатлон федерациясы қосылып ұйымдастырып отыр.
Осы сайыстың өтуіне Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры акционерлік қоғамы, Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің спорт және дене шынықтыру істері бойынша комитеті, Қазақстан Республикасы ұлттық олимпиада комитеті, облыс әкімдігі және BI Group компаниясы қолдау білдірген. Жарыс Орал қалалық мәдениет және демалыс саябағында өткізілді. Триатлон, жүзу, веложарыс және жүгіру секілді жекелеген спорт түрлерінен құралған мультиспорттық циклді олимпиадалық спорт түрі болып табылады. Әрине, бұл үлкен қадам, себебі триатлон олимпиадалық спорт түрі өте кеңінен дамыған. Бүгінгі таңда ол өте бір көп халықтың жаңағы сүйіп таңдаған спорттың түрі болып тұр Астана, Алматы қалаларында. Сондай-ақ жаңағыдай өзіңіз көріп отырғандай, бүгінгі жарысымызға да жан жақтан келіп отыр. Нұр-Сұлтан қаласы, Қостанай, Шымкент, Алматы, Қарағанды. Енді болашақта әрине Оралдың спортшылары да қатысады, себебі біз былтыр жасөспірімдер және балалар жасөспірім спорт мектебінде де сол бөлімді аштық. Болашақта әрине дамытамыз. Кейбір спортшылар арасында 17 жасқа дейін санат бойынша алматылық Александр Тень, 23 жастан жоғарылар ішінде нұрсұлтандық Дарын Қонысбаев, шымкенттік Семен Пивоваров, ал осы санаттағы әйелдер арасында нұрсұлтандық Арина Шульгина жеңімпаз атанды. Маған судан шыққан соң жүгіру қиынға соғуда, дегенмен бар күшті салып жатырмын. Шағанның суы жылы, яғни су температурасы плюс 20 градус шамасында. Жергілікті ұйымдастыру комитеті жақсы дайындалған, ұнап жатыр. Спортом я всю жизнь занимаюсь. Орал өте тыныш әрі жасыл қала екен. Мен спортпен 5 жасымнан шұғылданып келемін, ал триатлонмен 10 жыл болды. Жарыс жақсы өтіп жатыр, жеңістен де дәмелімін. Жарыс 2 күнге созылды. Жексенбіде Темір адам клубының 4-ші кезеңі аясында 30 әуесқой спортшы Орал қаласының спринтерлік трассасын сынап көрді. Спортшылар Шаған өзенінде 750 метр қашықтықта жүзіп, мәдениет және демалыс саябағында 20 километрге велосипедпен жарысып, 5 километрге жүгірді. 25-29 жастағы ерлер арасында сайысқан павлодарлық Александр Хитров, жүзуден қарағандылық Дмитрий Машценовтен есе жібергенімен, веложарыс кезінде қарсыласынан оза шауып, алдына жан салмады. Нәтижесінде ол ерлер арасында абсолютті және есепте үздік атанды. Эстафеталық командалар арасында Ақсай спорт клуб сайысты сәтті аяқтап, бірінші орынға лайық деп танылды. Республикалық триатлон жарысы енді Өскемен қаласында өтпек. Айнар Төлеуғалиқызы, Манарбек Кушалиев, Александр Грабарев, ТДК ақпарат телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды әлеуметтік желіден tdk42.kz сайтынан қарай аласыздар. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатын ашып айтатын tdk42 телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын ағайын. Эфирде жүздескенше.